Жер реформасы жалпы халықтық деңгейде талқылануы керек. Және кез келген қазақстандықтың пікірі міндетті түрде назарға алынады. Бүгін Қазақстан 2050 жалпы ұлттық коалиция мүшелері халыққа осылай деп үндеу жолдады. Құжатта агроөнеркәсіп саласын дамытуда жер реформасының маңыздылығы айтылған. Тілші репортажына назар аударайық. Егіс науқанының қызған шағына қарамастан шаруалар алқаптағы шаруасын тастап Астанаға жетті. Қоғамды алаңдатқан халықтың ойын сан жаққа жүгірткен жер реформасына қатысты пікірін айтпаққа келді. Егісте жүріп әңгіме еткеннен гөрі шақырып тұрғанда дөңгелек үстел басынан неге табылмасқа. Мәселенің мән-жайын жақсы білетін мамандардың пікірі әрқилы. Бірі жерді жекеменшікке бергенді қолдаса, екіншісі бұл өзгерістерге күдікпен қарайды. Тек бір мәселеде ғана пікірлер тоғысады. Жерді халық игілігі үшін тиімді пайдалануға жет. Жер әр уақытта да өзінің егесін табу керек, бірақ жерді жекешелендіру кезде, жерді жекеменшікке беру кезде өте қатты бақылау болу керек. Халықтың тарапынан, қоғамдық ұйымдардың тарапынан керек болатын болса әкімдіктердің өзі сол механизмдердің бәрін елге толық жеткізетін жағдайда болу керек қой деп есептейміз. Әрине, жерді өзіміз ғана басып ұстап отыра беруімізге болады, бірақ ол жердің барлығын сапасын арттыруға, құнарлығын арттыруға, жерден тиісті деңгейде өнім алуға бүгінгі таңдайда біздің жағдайымыз келе бермейді. Соңғы бірнеше айда жер реформасына қатысты ойын айтпаған қазақстандық қалмаған болар. Биік мінберлерден де, ғаламтор желілерінде де, ас үйде де әңгіменің арқауы болды бұл тақырып. Айтамын деген адамның аузына ешкім қақпақ болған жоқ. Атойлатып шуламай, кең отырып келісетін алаңдар да ұсынылды. Бүгінгі басқосудың да мақсаты сол. Бірінің сөзіне екіншісі құлақ түріп, құжаттың кем-тетігін бірге реттеу. Еліміздегі береке бірлікті нығайтам деген азаматтардың барлығына есігімізді айқара ашып, бүгін сол жалпы ұлттық коалицияның кезекті отырысына сіздерді шақырып отырмын. Жер сияқты киелі мәселенің тағдыры шулы митингтерде емес. Осындай сіздер мен біздер бас қосқан ашық, анық әңгімеде сабырлы, салмақты талқылауларда шешілу керек деп есептеймін. Сарапшылардың есебінше, мәселен, иесі жатқан тек 1,7 миллион гектар жерді жекеменшікке беру арқылы 26 мың жұмыс орнын ашуға болады. Алайда кімге және қанша берілетіні қатаң бақылануы қажет дейді Ақжол партиясының төрағасы Азат Перуашев. Жекеменшік нарықтық экономиканың негізі болып табылады. Сондықтан Ақжол партиясы парламентте бизнес қауымдастықтың мүддесін қорғайтын саяси ұйым ретінде жер қатынастарында жекеменшік қағидаларын енгізілуін қолдайды. Жердің жекеменшік иесі болмай, оның дамуы инвестиция тарту жөнінде сөз қозғамасақ та болады. Ал ауыл шаруашылығын дамытпай болашаққа бағдар құру мүмкін емес. Жерді тек қазақстандықтар ғана иемдене алады. Бұл заңда тайға таңба басқандай жазылған. Ауыл шаруашылығының бүгіні мен ертеңін бір кісідей білетін Иван Сауыр құжаттың бұл бабына күдікпен қарайтындарды сабасына түсіру үшін өз ұсынысын айтты. Барлығын тыныштандыру үшін жері шетелдіктерге сатылмайды деген сөз жеткіліксіз. Заңда шетелдік азаматқа жер сату әрекеті отанға опасыздық жасау деп жазу керек деп ойлаймын. Жиын соңында коалиция мүшелері халыққа үндеу жолдады. Мұнда азаматтық қоғам өкілдері жер реформасына енгізілген өзгерістерді жалпы халық болып талқылауға шақырады. Белсенділер жер үшін жүрегі ауырған әрбір азаматтың пікірі назарға алынатынына сендіріп отыр. Мәншүк Мақсұтқызы, Ербол Дайыров, 24 KZ, Астанадан.